Бүгін жұма Атамекен бизнес арнасының тікелей эфирінде түскі формат. Сіздермен бірге болатын мен Айжан Ілиясқызы. Армысыздар. Алдымен аңдатпа. 40 миллион теңге талап етем. Шамалғандағы автобус апатына қатысты сот отырысында жәбірленуші осылай деді. Бюджет қаржысын заңсыз аударған Ақмола облысында бірнеше лауазымды тұлғаға қатысты тәртіптік шара қолданылмақ. Шекарадан өткізбеді Ресей қазақстандық балмұздақтың ірі партиясын кіргізбей қойды. Жаға ұстатарлық болжам әлем халқының үштен екісі коронавирус жұқтыруы мүмкін. Осы және өзге де ақпараттар толығырақ. Бас прокуратура сайты арқылы кейбір құпия мәліметтер жалпақ жұртқа жария болды. Кибер шабулдар талдау және тергеу орталығы Facebook парақшасында осындай жазба қалдырды. Әсіресе қауіп қамқор GovKZ ақпараттар базасына төніп тұр. Себебі ондағы қорғану жүйесі хакерлердің бұзуына оңай беріледі екен. Мәліметтер базасына қауіп төніп тұрғанын айтып, орталық құзырлы орынға бірнеше мәрте хат жолдапты. Бірақ оған бас прокуратура өкілдері назар аудармаған. Демек ондағы IT мамандары бәрін реттедік деп, басшылыққа өтірге есеп беретіні анық дейді. Жалпы мұндай жағдайда қылмыстық іс қозғалуы тиіс. Себебі жеке азаматтардың басына қатысты ақпараттар үшінші қолға өтіп, коммерциялық құралға айналады. Сондай-ақ түрлі түзетулерге де ұшырауы мүмкін. Бұл мәселеге қатысты дәл қазір Skype арқылы Арман Әбдірәсіловпен байланыс орнаттық кибер шабылдарды талдау және тергеу орталығы бірлестігінің директоры. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бұл құпия мәліметтер әлі де таралып жатыр ма қазір? Бұл құпия мәліметтер емес. Біріншіде айтатындар, бұл деген қызметтік мәліметтер деп айтуға болады. Бұл біздің азаматтардың жаңа мәліметтері. Дәл қазір прокуратура қызметкерлері, лауазымды қызметкерлермен жұмыстамыз. Арнайы группа жаңағы ұйым дайындалып, солармен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Табылған қателер, жаңағы өзбейміз дейміз, соғатқан кезде солар жөнделіп, кейбір сервистер уақытша тоқтатылып, дәл қазір сонда жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Мұндай жағдай бірінші рет болып тұр ма, негізі бұған дейін де болып еді? Негізі Қазақстанда бұндай жағдай алдында әлі де болған болатын. Жоқ, осы прокуратураның сайтындағы жағдай. Осы сайтының ақпаратты біз бірнеше ай бұрын жіберген болатынбыз. Бұл ақпаратты жаңа прокуратура жөндей бастап, бірақ квалификация жетпегендіктен деп ойлаймыз. Дұрыс жөндемеген, сондықтан жаңағы олар жөндедік деп ойлағандықтан қате қалай берген. Қандай болуы мүмкін енді? Қандай салдары келеді дейтін жоқ, бұл деген Қазақстан азаматтар және шетел азаматтарын администрат істер туралы ақпараты бар, көлік туралы ақпараттары бар, мысалға, және тұратын жерлер, телефон және басқа. Бұл алаяқтар пайдалануы мүмкін, және деген ол кейін қара интернет дейміз, даркнеттің ішінде жаңағы ол сату ретінде тауар ретінде жаңағы пайда болуы мүмкін. Арман мырза, пікіріңізге көп рахмет, сәлден соң өзіңізбен тағы да байланыс орнатамыз. Сізге рахмет, сау. Алматыда шамалған шойын жолындағы апатқа қатысты сот отырысы өтіп жатыр. Бүгін пойыз соққан автобустың ішінде қалған әйел сот алдында жауап берді. Оның айтуынша апаттан екі баласы бірдей мүгедек болып қалған. Өзінің де жарақаттары толық жазылмаған. Сондықтан ол моральдық шығын ретінде 40 миллион теңге өтемақы талап етті. Сот отырысында әріптесім және Әбдібек те жүр, ол сәлден соң бізбен тікелей байланысқа шығады. Ал біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ақ түтек боран мен көктайғақ салдарынан тас жолда көліктер жаппай соқтығысуда. Теміртау маңында болған ірі жол апатында екі адам зардап шекті. Олардың бірі ауыр халде ауруханада жатыр. Қарағанды Осакаровка тас жолында болған жол көлік оқиғасына бұрқасының жолдың көрінбеуі себеп болған. Қазір апат орнында жүрген полиция қызметкерлері оқиғаның мән жайын анықтауға кірісті. Айта кетейін, бүгін 5 облыста дауылды ескерту жарияланды. Күн райының күрт құбылуына байланысты елімізде 40 автотрасса жабылды. Оның 12-сі республикалық, 28-і облыстық маңызы бар жолдары. Өткен тәулікте 41 адам құтқарылды, оның екеуі бала. Осыған орай төтенше жағдайлар комитетінде және Ақмола, Қарағанды, Павлодар облыстары мен Нұр-Сұлтан қаласындағы жедел штаб жұмысын қайта бастады.
Ал Антарктидада Астанадан да жылы. Ақпан айының ортасында мұзды өлкедегі ауа температурасы плюс 20 градусқа жеткен. Бұл туралы The Guardian хабарлады. Аталған көрсеткіш Антарктидаға метеобақылау тарихындағы ең жоғары температура. Рекордтық жылынуды мұзды материктің Сеймур аралынан бразилиялық ғалымдар тіркеген. Алайда бұл қуанарлық жайт емес, керісінше аномальды оқиға. Климат осылай жылына берсе, мұздықтар еріп, мұхиттардың суы көтерілет, ал оның зардабы адамзат үшін ауыр болмақ, дейді экологтары. Еске сала кетсем, бұған дейінгі рекордтық көрсеткіш 38 жыл бұрын 19 градусқа жеткен болатын. Өзге де ақпараттар, Ақмола облысында бірнеше лауазымды тұлғаға қатысты тәртіптік шара қолданылмақ. Өйткені Аршалы ауданды құрылыс бөлімінің басшысы Гүлзат Махаева бюджет қаржысын мердігер компанияның есепшотына заңсыз аударған. Тарқатып айтсақ, өткен жылы Жібек жолы ауылындағы жол құрылысын жүргізуге тендер өткізілген. Жеңімпаз болған мердігер жұмысты бастап та кеткен. Алайда басқа қатысушы мемлекеттік сатып алу заңсыз болды деп сотқа шағымданады. Сот тексеріс кезінде бұл тендер бойынша кез келген іс-әрекет тыйым салды. Алайда оған қарамасан, құрылыс бөлімінің басшысы ақшаны мердігерге төлеп тастаған. Қаржы сомасы 1 миллиард 200 миллион теңге. Жібек жолы ауылдық округінің әкімі Ғабды Ғайып Ырыспаевтың үстінен де шағым түсті. Ол елді мекен мәселелерін айтып келген тұрғындарға дөрекі сөйлепті. Рассмотрено дисциплинарное дело в отношении руководителя отдела строительства Ашалынского района. Құрылыс бөлімінің басшысы соттың шешіміне қарамастан мердігерге ақша аударған. Лауазымды тұлғаның бұл әрекетін кәсіпкерлікке қамқоршылық жасау деп бағалап отырмыз. Жібек жол ауылының әкімі қоғамдық қабылдау кезінде әдеп кодексін бұзатын әрекетке жол берген анықталды. Екеуіне қатысты да қызметіне толық сай келмеу туралы ұсыныс жасау жайлы шешім қабылданды. Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының Атырау филиалына 4 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Өткені компания табиғи монополиялар туралы заңның талабын бұзған. Әкімшілік жауапкершілікке түрткі болған бапта табиғи монополия субъектісінің желілеріне қосуға немесе реттеліп көрсетілген қызметтің көлемін ұлғайтуға арналған техникалық шарттарды сақтаудан басқа өзге талаптарды тұтынушыға қоюы тыйым салынатыны жазылған. Бүгінде айыппұл сомасы мемлекет пайдасына өндіріліп алынды. Қазар және Қаламқас теңіз жобасына қатысу перспективті деп пайымдаймыз. Қазмұнайгаз атамекен бизнес арнасы жіберген ресми сауалға осындай жауап қайтарды. Яғни ұлттық компания қос инвестор Shell мен NCOC тастап кеткен Каспи маңындағы екі кен орнына келуі мүмкін екендігін жоққа шығармады. Бірақ серіктестер тартуға ниетті. Нақты шешім солтүстік Каспи мен Меруерт жобасына қатысты құжаттары Қазақстан үкіметіне толық қайтарылған соң шығарылуы тиіс деп жазыпты. Ал бұл процесс келер жылға дейін жалғаспақ. Қазмұнайгаздың Хазар және Қаламқас теңіз кен орындарын бірлесіп игеру жобасына қатысудың қаржылық тұсы келешектегі мемлекеттік органдармен, сондай ақ ықтимал инвесторлармен жүргізілетін келіссөздерге байланысты болады. Энергетика министрі Нұрлан Ноғаев та солтүстік Каспий маңындағы қос кен орнына жаңа инвестордың іштен тартылатынын, әрі басты үміткер ретінде Қазмұнайгазды қарастырып отырғанын айтқан. Себебі мұндай жағдайда заң бойынша жоба алдымен ұлттық компанияға ұсынылады. Еске салсақ, былтыр күзде Қаламқас теңіз бен Хазар мұнай кен орнына Shell және NCOC консорциумдары кеткен болатын. Олар оны экономикалық тұрғыдан тиімсіз деп тапқан. Болжам бойынша Хазар және Қаламқас теңізде 83 миллион тонна мұнай және 20 миллиард текше метр газ қоры бар. Әрі геологиялық барлау жұмыстары толық аяқталған. Оған шетелдік инвестор 900 миллион доллар жұмсаған. Келісімге сәйкес, бұл қаржыны Қазақстан үкіметі қайтаруға міндетті емес. Бірақ сарапшылар Қазмұнайгаздың бұл жобаға қатысуға шамасы жетпейтініне сенімді. Қазмұнайгаз сейчас изыскать эту сумму, я думаю, вряд ли. Ұлттық компанияға заң бойынша бірінші ұсыныс жасалады, бірақ менің ойымша ол одан бас тартады. Себебі бұл жол технология шағынан өте күрделі, шығынды көп қажет етеді. Қазақстанның теңіз қайнарынан мұнай шығаратын тәжірибесі жоқ. Қазір жұмыс істеп жатқан тек қашаған, бірақ ол жерде шетелдік компаниялардың үлесі жоғары. Технология да солардікі.
Катардың әмірі Шейх Тамим бен Хамада Әлтани наурыз айында Қазақстанға келеді. Сапарының мақсаты сауда экономикалық және инвестициялық әріптестікті одан әрі дамыту. Бұл туралы бүгін Елордада ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовпен кездесуінде Катардың сауда және өнеркәсіп министрі Әл Кувари мәлімдеді. Еске салсам, былтыр Катардың ең ірі банкі Масраф Әл Риянның елімізде бөлімі ашылатыны айтылған. Мамандар оның мәселесі наурызда белгілі болады дейді. Тараптардың жоғары деңгейдегі 5-ші отырысында тілшіміз Жалғас Зейнолла да жүр, ол қазір бізбен тікелей байланыста. Жалғас, сөз өзіңде. Қайырлы күн, Айжан. Қазір тараптардың арасындағы сауда байланысы 2 миллион долларды құрап тұр екен. Бүгінгі күні екі елдің арасындағы әуе хабарламасы туралы келісім жасалған. Оған сәйкес Катар Airlines компаниясы елімізге кіретіні белгілі болған. Бүгін анықталғандай, жалпы ол биылғы жылдың наурыз айында Дохамен тікелей байланыс, Нұрсұлтан және Дохамен Алматы арасында жүзеге асатын белгілі болды. Аптасына 7 рейс, ол жолаушылар және жүк тасымалы арасында жүзеге асады. Былтыр Қазақстан мен Катар елдерінің басшылары Азиядағы өзара сенім және әріптестік жөніндегі саммитте кездескен. Одан кейін парламент аралық отырыс өтті. Біздің елдер әрқашан ортақ байланысқа жоғары сеніммен қарайды. Астана халықаралық қаржы орталығындағы сіздердің бастамаларыңызға зор алғыс айтамыз. Ол Қазақстанның инвестициялық климатын жақсартуға зор үлес қосады. Біз Doing Business рейтингісінде 25-ші орынға шықтық және әріптестік орнатқысы келген барлық тарапқа құшағымыз ашық. Еске сала кетейін, 2017 жылдың маусымында Катардың 4 көршісі Сауд Арабиясы, Біріккен Араб әмірліктері Мысыр мен Бахрейн Катармен барлық байланысты үзген болатын. Ол Катарда ланкестікті қаржыландырады деп айыптаған еді. Осы мәселен сұрадық, қазіргі Катардың жағдайы қалай дедік. Білгенімізше, Катар бұдан ұтпаса ұтылмаған сияқты, тыңдап көрейік. Көршілеріміз бізден теріс айналғаннан кейін біз өз қамымызды өзіміз ойлай бастадық. Ішкі азық түлік, сүт пен ет өнімі өндірісіміз 26%-ға өсті. Өзге елдермен ынтымақтастықты нығайттық. Бұл біздің экономикалық әлеуетімізді одан сайын арттыра түсті. Сондықтан 3 жыл бұрынғы жағдай Катардың дамуына оң әсерін де тигізді. Көбі мұны күтпегендіктен таңғалып отыр. Осыдан кейін министрлер өзара келісім меморандумға қол қойды, содан кейін бір-біріне сыйлық табыстады. Катар тарапы ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовке әдемі сыйлық табыстаса, ал біздің тарап Катар министріне алтын жалатылған сұңқардың бейнесі бар сурет табыс етті. Ал Катар тарапы болса, оған ұзақ қызығушылықпен қарады. Қазақстан мен Катардың арасындағы байланыс одан сайын жақсара береді деді. Жиын көпке созылған жоқ. Енді белгілісі тараптар орындарынан тұрып, үкімет басшысы Асқар Маминмен кездесуге кетті. Әзірге бізде бар ақпарат осы, толығырақ алда тағы баяндайтын боламыз. Айжан, сөз кезегі өзіңде. Иә, Катар мен Қазақстан арасындағы байланыстың жақсаруы әлбетте екі тарап үшін де маңызды. Бұл уақытта Ресей қазақстандық балмұздақтың ірі партиясын елге кіргізбей қойды. Бұл туралы Россельхознадзор хабарлады. Анықталғандай, тәтті өнімнің 15 тоннасы Қостанайдан Челябіге тасымалданбақ болған. Жүк көлігі тауар қауіпсіздігін растайтын ветеринарлық құжаттардың болмауы кесірінен тоқтатылған көрінеді. Сонымен қатар жүргізуші кеден одағының ветеринарлық сертификатын көрсетпепті. Соның салдарынан өнім қауіпті деп танылды. Сондықтан Ресей Федерациясы мен Еуразиялық экономикалық одақтың қолданыстағы заңнамасы негізінде машинаны жөнелту орнына, яғни Қазақстан Республикасына кері қайтару туралы шешім қабылданды. Ал жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ал әлемде қандай жаңалықтар болып жатыр екен, оны әріптесім Қайырбек Жайлыбекұлынан білеміз. Қайырбек, қайырлы күн. Амансыз ба, Айжан? Шартараптан келіп жатқан қандай ақпараттарың бар? Маңызды ақпараттар бар. Соның бірі коронавирус туралы айтатын болсақ, бірінші рет Қытайдан тыс жерде, яғни Жапонияда бір адамның көз жұмғаны белгілі болды. Бұл туралы дәл қазір.
Коронавирус ошағы болған Хубей провинциясында індет жұқтырғандар саны 4823-ке жетті. Бір күнде осы елді мекен тағы 116 азаматынан айырылды. Бүгін Жапонияда алғаш рет коронавирустан бір адамның көз жұмғаны белгілі болды. Әлем бойынша 63851 адам оқшауланған. Оларға медициналық тексеріс жүргізіліп жатыр. Дегенмен осы уақытқа дейін жазылып шыққандар қатары 6000-ға жуықтаған. Дәрігерлер солардың көмегімен қазір ауырып жатқандарды аман алып қалуға болады дейді. Себебі вирусты жеңген адамдардың жанында оған қарсы тұратын, қанында оған қарсы тұратын иммуноглобулин бар көрінеді. Бейжіндегі билік елдегі барлық тәжірибелі мамандарды Хубей провинциясына жіберген. Уханьға жиналған дәрігерлердің біліктілігі аса жоғары. Эпидемияға қарсы күресу үшін біздің команда барлық мүмкіндікті жасап жатыр. Шанхай мен Фуцианнан келген мамандардан көп қолдау көрдік. Қазір Хубейде елдің 29 провинциясынан арнайы жіберілген жалпы саны 20 мыңнан аса медицина қызметкері халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Бірқатар халықаралық ұйымдар мен жанашырлықтан қан мемлекеттер осы жақта ауруханаға қажетті құрал жабдық және дәрі-дәрмек жеткізуде. Бүгінде Қытайдағы бірқатар ірі кәсіпорын қызметкерлері жұмысқа кірісті. Өткен жыл басталғалы бері өндіріс жабылып қалғандықтан экономикалық көрсеткіштер нашарлап кетті. Халықаралық валюта қорының жетекшісі індетке шалдыққандар қатары біртіндеп кемігенде Қытайдың экономика өсімі жылдам қалыпқа келетін айтады. Қазір біз экономикалық белсенділіктің айтарлықтай төмендеп кеткенін байқап отырмыз. Егер аурудың беті қайтса, онда көрсеткіштер жоғарылап, бірден бұрынғы қалпына қайта келетіні сөзсіз. Әлем халқының 3-тен 2-сі коронавирус жұқтыру мүмкін, бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жасаған болжамы. Егер сақтық шаралары талапқа сай жүзеге аспаса, індет кең етек жаюы мүмкін. Қалыптасқан жағдайды негізге алған мамандар қазірдің өзінде инфекция анықталған бір адамнан вирус 2 не 3 адамға таралып үлгергенін айтады. Осыған дейін негізінен жасы 40-тан асқандар ауруханаға түскен. Қайтыс болғандардың дені иммунитеті әлсіз қарттар болса, күні кеше Сингапурда вирус 6 жастағы балаға да жұққан белгілі болды. Британ ғалымдары салғырттық танытып, сақтанбағандар көбейсе, Қытайда вирус күніне 50 мың адамға таралуы мүмкін деп болжам жасаған. Бұл өте қауіпті вирус. Қытай оны ауыздықтаудың барлық амалын жасап жатыр. Қазіргі мәліметтерден соны аңғаруға болады. Оны мойындау керек. Коронавирустың таралу қаупы күшейгендіктен Уолл-стриттегі негізгі көрсеткіштер түсіп кетті. Dow Jones өндірістік индексі 0,14%-ға кемісе, S&P 500 0,11, Nasdaq та тура солай 10,000 пунктке жуық төмендеді. Трейдерлер бүгін кісі өлімінің салыстырмалы түрде азаюы үміт сыйлады десе, Азиядағы сатып алушылар дәрігерлер вирусты анықтау әдісін өзгерткелі бері оны жұқтырғандар санының көбейгеніне алаңдап отыр. Дегенмен Жапон валютасының бағамы тұрақты, бірақ акциялар арзандады. Topics 0,16%-ға түсті. Бейжіңдегі билік қаржы жүйесін ынталандыруға барлық жағдайды жасағанмен, бүгін юаньның ақш долларына шаққандағы бағамы құнсызданып 7-ге жетті. Қазір көрсеткіш шамалы түсіп келеді, 6,198-ді көрсетіп тұр. Гонконг және Шанхайдағы сауда алаңдарындағы жағдай мәз емес. Қытайдағы ең алпауыт компанияларының бірі Алибаба коронавирустың кесірінен Қытайдың экономикасына келетін шығын шаш етектен болады деп мәлімдеме жасады. Қор нарығындағы тұрақсыз жағдайда ұтымда пайдаланып қалуды көздеген Tesla компаниясы жалпы саны 2 миллион 65 құнды қағазын сауда алаңына шығарғалы жатыр. Нәтижесінде 2 миллиард доллар пайдаға кенелуі мүмкін. Оның бір акциясы қазір 804 доллар тұрады. Электр қуатымен жүретін көлік шығаратын компания акцияларын оның серіктестері сатып алып үлгерді. Мәселен, бағдарламаны қамтамасыз етумен алысатын корпорацияның жетекшісі құнды қағаз үшін 1 миллион доллар жұмсады. Тесланың табысы күн өткен сайын көбейіп келеді. Жақында нарықтағы капитализациясы қысқа мерзімде 100 миллиард доллардан асып түскен еді. Қазір бір құнды қағазы 804 долларға саудаланып жатыр. 10 күн бұрын баға рекордтық көрсеткішке жеткен. Естеріңізге салайын, былтыр көктемде бір акция құны бар болғаны 178 доллар еді. Қазір табысы көлік құрастырумен айналысатын жетекші компаниялардың барлығынан оқ бойы озық. Ол алдағы уақытта бәсекелестерінің еліне барып, Берлин жақтан бір зауыт және Техастанда кәсіпорын ашсам деп отыр. Компанияның кірісі
өткен жылдың 3-90-нан бері тұрақты өсім көрсетті. Шанхайда аптасына 1000 көлік құрастыратын зауыт жоспарлаған мерзімнен бұрын ашқан соң инвесторлардың да қызығушылығын арттырды. New Street Research сарапшысы Пьер Феррагу 2025 жылдан соң Tesla жылына 2 не 3 миллион көлікті сатылымға шығарады. Нәтижесінде компания акциялары 5 жыл ішінде $800 кем болмайды деп болжанғызды. Microsoft пен Пентагон арасындағы 10 миллиард долларлық келісім уақытша тоқтатылды. Осылайша АқШ-тың соты Amazon-ның шағымын қанағаттандырып отыр. Қаперде болса, былтыр күзде АқШ-тың қорғаныс министрлігі мәліметтерін сақтауға алпауыт компаниялардың арасында байқау ұйымдастырды. Қорытындысы бойынша Microsoft жеңіске жеткен, алайда Amazon компаниясы байқаудың әділ өткеніне күмәнданып сотқа шағым түсірген болатын. Әзірге бұл даудың қашанға дейін жалғасатыны белгісіз. Өз кезегінде Пентагонның подполковнигі Роберт Карвер келісім шарттың уақытша тоқтатылуы ведомствоның жұмысын шегеріп тұрған жеткізді. Сондай-ақ соттың шешімінен кейін Amazon-ның акциялары 0,14%-ға, Microsoft-тікі 0,5%-ға арзандады. Трамп Иранға қарсы әскери операция жасамас бұрын Конгресстен рұқсат сұрайтын болды. Осыған қатысты дауыс беру кезінде АқШ сенаторларының 55-і қарарды мақұлдаған. Басым көпшілігі демократтар. Қарсы болғандары 45. Естеріңізге сала кетейін, Иран генералы өлімінен кейін сұхбат берген Ақ үй жетекшісі оған вето қойғысы келген. This resolution is going to pass with a. Сенаторлардың барлығының қай партия мүшесі екеніне қарамастан осы мәселеге келгенде ауыз біршілік танытуы бір қарағанда таңғалатын жағдай шығар. Дегенмен барлығымызда қорғанысқа қатысты президентке тым көп еркіндік берілгенін түсінген шығармыз. Сондықтан да аса маңызды қадам жасадық деп ойлаймын. Сирияның Идлиб провинциясындағы толассыз қарулы қақтығыстан соң шекаралық аймаққа қарай үдере көшкендер қара суықта күркені паналап жатыр. Олардың 290 мың баласы бар, бірақ бұл жерде де тыныштық жоқ. Әуе соққысы салдарынан бір апта ішінде 10 бала жан тапсырған. Қазір Түркия мен екі арадағы шекара бекеттері жабық. Баяғы әдетіне басып солтүстікке қарай үдере жөнелген 3,5 миллион сириялық қайда барарын білмей далада жатыр. Егер осы аймақта әскери операциялар басталса, 1 миллион адам қырылып қалуы мүмкін. Түркия шекаралық аймаққа әскери техникасын енгізгенін хабарлаған еді. Олар бір апта ішінде Идлибте 13 сарбаздан айырылған соң қорғанысын күшейтіп жатыр. Менің әзірге айтарым осы. Айжан, тізгінді өзіңізге айтарым. Рахмет ақпараттарыңа, Қайырбек. Өзіміз уәде еткендей, Алматыда шамалған шойын жолында болған апатқа қатысты сот отырысы өтіп жатыр. Ол жерде тілшіміз Жәния Әбдібек те жүр. Жәния, сөз өзіңде. Қандай ақпараттарың бар? Қайырлы күн, Айжан. Біз қазір Қарасай аудандық сот залына шықтық. Бүгін сот алдында жәбірленуші автобустың ішінде екі баласымен қалып қойған Эльмира Жанабекова жауап берді. Ол апаттың қалай болғанын баяндады. Оның сөзіне қарағанда автобус апатқа дейін толы болған. Бірақ пойыздың жақындағанын көрген жолаушылар жүргізушіден есік ашуды талап еткен. Ал марқұм жүргізуші болса, соңына дейін үлгереміз деп тек алдыңғы есікті ашыпты. Бірақ Жанабекова балаларымен шығып үлгерді. Қас пен көздің арасында пойыз сол жақтан келіп соққан. Жансақтау бөлімінде ол бірақ есін жиыпты. Апат кесірінен жәбірленушінің екі қызы, 5 жасар Ая Ру мен 4 жасар Інжу мүгедек болып қалған. Ал өзі жұмысқа жарамсыз. Енді оның тарапы Қазақстан темір жолы және қаскелең автобус паркінен жалпы көлемі 40 миллион теңге моральдық шығын талап етуде. Еске салайын, өткен жылы қыркүйекте шамалған темір жол өткелінде үлкен трагедия болған. Өткелде тұрған жолаушы автобусын пойыз соққан еді. Салдарынан жүргізуші тіл тартпай кеткен. Ал ішіндегі екі балалы келіншек пен кондуктор жүргізушінің жолдасы аман қалды. Оқиға бойынша екі қылмыстық іс қозғалған. Біріншісі жүргізуші қаза болғандықтан іс жабылды. Ал екінші іс бойынша темір жол кезекшісі 60 жасар Досбатыр Ахметжанов айыпталуда. Өткен сот отырысында мемлекеттік айыптаушы оған 7 жыл бас бостандығынан айыру жазасын беруді сұраған еді. Мендегі ақпарат әзірге осы. Айжан, кезек өзіңізде. Иә, және зардап шеккендерге тез сауығып кетсін деп тілейміз. Бізбен тікелей байланысқа шыққан алматылық әріптесім және Әбдібек.
Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Елімізде күзетші, патруль инспекторы және тәрбиеші сияқты мамандар жетіспейді. Солай болса да, Қазақстанда 450 мыңға жуық азамат жұмыссыз жүр. Басым көпшілігі Алматы, Түркістан, Шығыс Қазақстан және Қарағанды облыстарында. Ал жұмыспен қамтылғандардың көбі Нұр-Сұлтан мен Атырау облысының тұрғындары екен. Олар сауда, көлік жөндеу, білім, ауыл шаруашылығы, өндіріс саласында жұмыс істейді. Жалпы өткен жылдың есебі бойынша 8 миллион азамат еңбек ететіні белгілі болған. Елімізде заңгер, қаржыгер және экономист сияқты мамандар жетіп артылады. Ал қазірдің өзінде жетіспейтін IT мамандарға болашақта сұраныс арта түспек. Себебі интернет қолданушылардың саны жыл санап көбейіп, онлайн қызмет алушылары күн санап еселеніп келеді. Демек, бұл салада маман тапшылығы болады. Бүгінде еліміздегі 80 мың компания өкілдері мамандардың жетіспейтінін айтып дабыл қағуда. Оларға 35 мың ақпаратты қауіпсіздік саласындағы білікті қызметкерлері ауадай қажет екен. Себебі кибер шабуылдары қарқын алған. Өткен жылдың өзінде ақпаратты қауіпсіздікке 21 мың шабуыл жасалған. Я бұл нені білдіреді? Бізде мықты IT мамандары тапша, салаға бөлінетін қаражат та аз. Түйткілдің түйінін тарқату үшін елімізде бір қатар жұмыстар қолға алынды. Тек қана IT мамандарды оқытатын оқу орындары ашылды. Былтыр тегін білім беретін Астана Хаб жанынан арнайы мектеп жұмысын бастады. IT стартаптарға барынша қолдау көрсету жобасы қолға алынды. Олардан осы күні нәтиже бар ма? Түскен форматтың студия қонағымен бірге талқылап, анығын білетін боламыз. Сәлеметсіз бе, арнамызға қош келдіңіз. Таныс болыңыздар, студиямызда Әділет Нұрғожин, Астана Хаб халықаралық IT стартаптар технопаркының атқарушы директоры. Енді қазіргі кезде IT стартаптар сөздің өзі арамызда белең алып келеді, иә? Сәнге айналғандай. Сіздердің мына қазіргі IT стартаптар технопаркі ашылғалы қанша жоба қолдау тапты? Жалпы біздің Астана Хабтың төңірегінде бірнеше оқу әдістемелік бағдарламалар бар. Солардың енді басты акселерация деп аталады. Басты жоғарғы деңгейлі оқу бағдарламалық әдістемелік бағдарламадан бізде жалпы 140-тай жобалар өтті. Жалпы енді сан жағынан қарағанда бұл жобалар негізгі осы кішкене мерзім арасында 1 миллиардқа дейін табыс тапты деп айтуға болады. Осы жобалар жалпылама. Және осы жобалардың енді инвестициялық көлемін санайтын болсақ, бұл 7 миллиардқа дейін жететін инвестициялар. Жалпы біздің жобалардың әкелген табысы, әкелген инвестициялар. Ал қазіргі күні нақты қанша стартап жоба бар қолдау тапқан? Жұмыс деп жатқандары осы 140-тан астам, бірақ күнде күнара жаңадан жобалар ашылып жатыр. Бізде инкубация бағдарламасы бар. Соның негізінде келіп жатқан жаңа жобалар аз емес, күнде толтырылып жатыр. Жалпы енді былай жалпылама айтқанда бір 300-ге жуық жобалар бар қазіргі таңда Астана Хабтың төңірегінде, Астана Хабпен бірге жұмыс істеп жатқан. Бірақ енді стартап дегеніміз енді бір күн белгілі бір деңгейге шыға алмайтын болса, ол өз жұмысын тоқтататын да жағдайлар болады. Сондықтан ондай да кезігет бізде, бірақ қазіргі нақты саныған жолардың? Олардың саны әрғалай, кегезде олар белгілі бір уақыт аралығында жұмысын тоқтатады, сосын қайттан бастайтындары бар. Енді оны біз нақты санай қоймаймыз, өйткені бұл енді адам өзіне байланысты, өз жобасын қалай арғарай жетілдірем, жеткізем деген ойлар болса, сол адамдарға байланысты негізінде. Қазіргі кезде қандай стартап жобалар сұранысқа ие?
Біздің байқауымызша енді біз Астана Хабтың төңірегінде көптеген салаларда жобалар шығып атыр. Бұл әлеуметтік салаларда бар. Сонымен қатар интернет сату саласында көп, жалпы білім саласында, қорғаныс саласында, дейміз, денсаулық саласында көптеген стартаптар ашылып жатыр. Негізінде енді ең бір қажетісі бұл енді халыққа негізделген, халықтың мүддесін жабалатын, халықтың күнделікті қолданып атқан нәрселерін автоматты түрде бере алатын сондай стартаптар негізінде сұранысқа ие қазір. Ал бұл стартап жобалар қалай іріктеледі? Жалпы біз оларды нақты бір шектеп іріктемейміз, жалпылама әрқайсына бірдей көмек көрсетіледі. Бұл енді әрбір жобаның өзіндік бір ерекшелігі бар, өзіндік бір деңгейі бар деп саналады. Және әрбір жобаның өзіндік бір қажеттілігі болады белгілі бір уақыт кезеңінде. Сондықтан нақты шектеулер жоқ, іріктелме жоқ, бірақ әрбір жобаға міндетті түрде сарапшылар тарапынан, белгілі бір мамандар тарапынан көмек тегізіледі. Ол жалпы сол жобаға байланысты көмек. Көрермендерімізге түсінікті болсын, стартап жобаларға қатысушылар міндетті түрде IT мамандар болу керек пе, әлде қарапайым адамдар ма? Бізде енді жалпы біздің байқауымыз бойынша қазіргі таңда Астана Хабтың стартаптары тек IT мамандары ғана емес. Бұл жалпы өз ойымды, өзімнің бір көрген шараны, жалпы стартап дегеніміз өзі күнделікті істелінген істі автоматты түрде қолайлы, уақыт үнемдейтін, ақша үнемдейтін негізге жеткізу мақсатында құрылған жоба негізінде. Сондықтан осындай ойлар, олар кезгелген адамда туы мүмкін. Сол ойды жеткізем, сол ойды бизнес түрінде белгілі бір компания құрып, соны нарыққа шығам, белгілі бір табыс көрем деген ниетпен келіп атқан жастарға біздің есігіміз ашық. Сондықтан бұл міндетті түрде IT мамандар ғана болу міндет емес. Менің білуімше, сіздер стартап жобаларды тек қана осы Астанада емес, жалпы Қазақстан бойынша жүріп іріктейсіздер, иә? Ол үшін арнайы хабарландыру жасап, мысалы, алдын ала кездесулер өткізесіздер ме? Әрине. Былтырғы жылы біз Астана Хабта жаңа бағдарлама, бұл стартап сапары деген бағдарламаны аштық. Жалпы бүкіл Қазақстанның облыстарын араладық, әкімшіліктермен кездестік, сондағы жастармен кездестік. Біздің жалпы Астана Хабтың үкімет тарапынан беріліп атқан, Астана Хаб арқылы беріліп атқан бүкіл жағдайларды сол өңірлерге тараттық. Ақпараттарды тараттық. Бізді енді біз кездескен жастарымыз 6 мыңға дейін жетеді бізді тыңдаған. Және осы кездесулер негізінде біз стартап мектебі, бұл стартапты қалай құру, негізін қалай салу деген ең бастапқы оқу әдістемелік бағдарламамыз бар. Сол бағдарламамен бүкіл Қазақстандарды араладық. Оқиым, білем, жаңадан стартап құрам, жаңа жоба құрам. Тегін қойыл? Тегін. Сондай ниетпен келген жастарға біз оқу әдістемелік бағдарламамызды үйреттік, көрсеттік. Және бұл жұмысты әрбір жылы жалғастырамыз деген ой бар. Бұл біз бұл жұмысты толығымен бүкіл жыл бойы жоспарлап, әрбір облысқа белгілі бір уақыт шеңберінде барып, осы жұмысты әрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы халық тарапынан қызығушылық қалай? Бар ма? Бар, әрине, бар. Өйткені қазіргі таңда жалпы ақпараттандыру, жалпы цифрландыру негізі өте жақсы қарқынды дамып жатыр. Бүкіл әлемде қазіргі таңда әрбір көбімізде телефон, ұялы телефондарымыз бар, солардың арқасында көптеген ақпарат алып атырмыз. Сондықтан қазіргі жастардың қызығушылығы өте көп, өзіндік бір ойларын жеткізу, өзіндік бір бизнесін ашам деген ниетпен жүрген жастар өте көп. Және бізде жалпы енді біз басынан
Алматы, Нурсултан деп айтып атырмыз. Енді негізін салушы осы жастар, бірақ басқа да өңірлерде жастар аз емес, жастар өз өңіріме, өз еліме, өз қалама пайда тигізем, өзімдік бір жоба жасайым деген ниетпен жүрген жігіттер, қыздар аз емес, соларға біздің көмегіміз тиет деген ниет. 300-ге жуық стартап жоба қолдау тапты дейміз, е? Қазіргі кезде жұмыс істеп жатыр. Олардың арасында халықаралық деңгейлерге шығып жұмыс істеп жатқандары бар ма? Иә, әрине, әрине бар. Олардың арасында Сингапур елінен мысалға инвестиция тартқан жобалар бар. Қазіргі таңда олар Филиппин елінде өз компанияларын ашып жатыр, Ресей еліне шығып жатыр, Қырғыз еліне шығып жатыр. Бұндай жобалар бар, олар аз емес. Бұған негіз болған біздің Астана Хабтың роуд-шоу деген бағдарламамыз бар. Бұл бағдарлама негізінде біз әрбір жыл сайын үлкен ірі халықаралық деңгейде өтіп жатқан ірі шараларға біздің стартап топтарымызды апарамыз. Осы орайда қазір айта кетсем, иә, Астана Хаб жас стартап жобаларды жасаушыларды қолдауға арналған роуд-шоу бағдарламасына өтінімдерді қабылдауды бастады. Мемлекет жобаға жыл сайын 46 миллион теңге бөледі. Оның мақсаты өнертапқыштарға еліміздің сондай-ақ халықаралық нарыққа шығуына, өз өнімнің танымал етуіне жол ашу. Мәселен, былтыр дәл осы бағдарлама арқылы 19 стартапшы шетелге өз техникаларын ұсынуға мүмкіндік алған. Астана Хаб мекемесінің басшысы Джозеф Циглердің пікірінше, Орталық Азия аумағында осы салада Қазақстан көшбасшы. Дей тұрғанмен, елдегі стартаптарды әрі қарай дамыту қажеттігін айтады. Орталық Азияда Қазақстан үздіктер қатарында. Өйткені мемлекет тарапынан инвестициялық қолдау жақсы көрсетіледі. Сондай-ақ инфрақұрылым барынша дамып, түрлі технологиялық орталықтар да ашылуда. Дегенмен стартап бірлестік бар деп айтуға әлі ерте. Халықаралық деңгейде қарар болсақ, біз әлі алғашқы қадамдарды жасап жатырмыз. Еліміздегі стартап жобалардың жартысы онлайн саудаға қатысты, жобалардың 10-15% ғана мемлекетіміздегі ақсап тұрған медицина, ауыл шаруашылық пен білім беру сынды салаларына арналған. Солардың бірі виртуалды оқу құралдары, яғни осы кітаптарға арналған арнайы ұялы қосымшаны телефонға орнату қажет. Одан кейін оқулықтағы ақпаратты 3D кескіндеме арқылы көруге болады. Бұл жоба үш тілде жасалған, осы сынды түрлі IT жобаларды дамытқысы келетін адамдардың роуд-шоу бағдарламасына өтінімдер қабылдау 15 наурызға дейін жалғасады. Осы жерде мынандай сұрақ туындайды. Бұл бағдарламаға барлық стартапшылар қатыса ала ма, әлде іріктеу бола ма? Іріктеу әрине болады, өйткені жалпы әрбір стартаптың өзіндік бір деңгейі бар. Және ол деңгей арқылы біз жалпы стартаптың келесі бір жаңа нарыққа шығуын қандай деңгейде екенін байқаймыз. Және сол стартапқа қазіргі таңда шетелден инвестиция қажеттілігін байқаймыз. Сонымен қатар өзіндік бір қарым-қатынасты орнатуға негізделген әрбір мысалы Ресей нарығы дейік, мысалы немесе ақш мемлекетінің нарығы қажеттілігі қаншалықты, қандай деңгейде екенін байқау негізінде біз бұл стартаптарды іріктейміз. Әрбір сапарға, әрбір мемлекетке белгілі бір іріктеу комиссиясы бар. Сол комиссия шешімімен жобалар барады. Комиссия ашық өткізеді ғой, иә? Ашық өткізіледі. Бұл комиссияда Астана Хабтың мүшелері жоқ. Бұл комиссияда жалпы сарапшылар. Тәуелсіз сарапшылар. Бұл IT мамандары, нарықта жүрген мамандар, белгілі бір сарапшылар. Солардың көмегімен біз осы іріктеуді өткіземіз. Былтыр 20-ға жуық жобалар осындай іріктеу өтті, және 9 мемлекетке барып өз жұмыстарын паш етті. Жалпы қазіргі кезде енді жас стартапшыларға барлық жағдай жасалған деп айтуға болады, иә? Десе де осыдан 2 жыл бұрын біздің елімізде туып өскен IT маман Артем Лысенко деген азаматымыз осы жобаларды жүзеге асыра алмай өзінің жобаларын шетелге кетіп қалыпты. Оның айтуынша ақша жеткілікті, бірақ стартаптар мен компаниялар аз. Егер сізде қолдаушы болмаса, жобаңыз жақсы болса да,
өтпейді. Бұл жағдай менің басымнан өткен. Қазақстанда ақша жеткілікті, бірақ стартаптар мен компаниялар ауадай қажет. Өкініштісі сол, форумдар мен семинарлар жұмыс істеліп жатыр, міне көріңіздер деп ұйымдастырылатын сияқты. Шындығында ешбірінің қызығушылығы жоқ деген екен. Бұл пікірмен келісесіз бе, әлде қазіргі кезде осы 2 жылдың ішінде бұл жөнделді ме екен? Енді негізінде бұл пікірмен толығымен келісуге болмайды, өйткені енді бұл 2 жылдық мерзімде өткен шаларды есепке алмайды. Біз қазірден бастап бұл мәселелерге өте үлкен мән беріп жатырмыз, және үкімет тарапынан өте үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Қазір осыған орай жалпы мысалға келтірсек, қазіргі таңдағы Астана хабтың төңірегіндегі болып жатқан салық мәселесінде жою мәселесі жалпы стартаптарға үлкен пайда, үлкен көмек. Салықтық жеңілдіктер, иә. Визалық жеңілдіктер де бар. Визалық жеңілдіктер де бар қазіргі таңда. Біз мысалға келтірсек, біз 200-ге жуық IT компаниялар, стартаптарды өз қармағымызға алдық. Осы 200-ге жуық компаниялар қазіргі таңда салық төлемей жатыр. Осының салдарынан 820 миллионға жоқ ақшаларды үнемдей алды бұл компаниялар. Жалпылама бұл ақшаның бәрі сол компаниялардың өзіндік бір дамуына жұмсалатын болады. Белгілі бір прототиптерді жасау, немесе адам санын ұлғайту, жаңа жұмыс орындарын ашту. Сондай негізінде істелінген нәрселер бұл 2 жыл бұрын болмаған нәрсе қазіргі таңда. Жалпы бұл өте үлкен көмек. Және сонымен қатар енді біз Нұр-Сұлтан қаласында болғандықтан кішкене кеңсе мәселесі де үлкен мәселе. Бұлар кеңсе қазіргі таңда арзан деуге болмайды. Ал біз бұл мәселені де шештік. Кеңсе мәселесі де жалпы тегін беріледі. Сондықтан бұндай көмектің негізінде әрбір жоба өзіндік бір жинаған терген ақшасын және алған инвестицияларын нақты өзінің жобасына жіберуге мәжбүр болады. Сондықтан бұл да өзіндік бір дамуға алып келеді. Көз жүре түзеледі дейсі ғой. Жалпы жас мамандар стартап жобаларды ұсыну кезінде қандай қиындықтарға тап болады екен, оны дәл қазір Арман мырзадан білейік. Бұл Арман мырза бізбен скайп арқылы байланыста. Сәлеметсіз бе тағы да. Жалпы жас мамандар қандай қиындықтарға тап болады осы стартап жобаларды ұсыну кезінде, қысқаша айтып өтсеңіз? Ең бастысы біздің стартаптар инвестиция дегендер ол шетелдік инвестиция іздейді. Біздің қазақстандық инвестициялар ол біріншіден ең қажет сол ақша ғана емес, онымен бірге жаңа стартап акселераторының байланысы қажет керек. Сондықтан біздің Қазақстанда дайырлап жатқан акселераторлардың стартаптардың барлығын ағылшын тілін білу керек. Бізде мысалға Астана хаб акселераторы көптеген жұмыс істеп жатыр, бірақ та орыс тілін пайдалану жаңа ол негізі проблема болды. Өйткені ол шетелге барып шетелден ақша іздеген кезде ол ағылшын тілін сөйлеу керек. Сондықтан ең бастысы сол ағылшын тілін ауыстыру керек. Келесіден қазір біздің стартап компаниялар жасап жатқан проекттердің көбісі ол қазіргі заманауи проблемалар шешпейтін стартаптар. Дамитын стартап, ол деген дүниежүзінде жұмыс істейтін стартап, және дүниежүзінде үлкен проблеманы шешетін, немесе оңайырақ істейтін жаңағы стартап болу керек. Ал бізде қазақстандықтар, мысалы көптеген стартаптар дүниежүзінде шешіліп кеткен мәселелер, дүниежүзінде жоқ мәселелерді шешеді. Сондықтан ол жаңағы проблеманың бірі. Ол үлкен дүниені көрмегеннен кейін үлкен әлемде болмағандықтан өздері жаңа дайындалып жатыр. Сондықтан қазір әрине Астана хаб көптеген жұмыс жүргізіп жатыр, бірақ адам жаңағы санасы өсу керек. Олар жаңа әлі піспеген біздің стартаптар. Алғашқы жаңа бір проекттерін істеп жатыр, бірақ олар проекттердің көбісі жаңа дүниежүзінде жаңа тарайтындай проекттер емес. Үлкен проблема сол болды. Пікіріңізге көп рахмет. Жалпы менің ойымша енді қазіргі кезде әрине жоба енді басталғандықтан кішкентай бала сияқты ғой. Жүре
өзінің кемшіліктерін жөндей бастайды, иә? Сондықтан бұл бастамаларыңыз менің ойымша қолдауға тұрарлық. Оның үстіне жас мамандарға үлкен көрсетіліп жатқан көмек, иә? Қандай мысалы стартап жобаны алып сіздерге ұсынса да, ақша жағынан болсын, оны жүзеге асыру жағынан болсын, қолдау табатынына сенімдімін және мұндай жастар біздің ортамызда көбейіп қолайлы өмір сүруге қолайлы орта жасайтынына сенімдімін. Студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Аман болыңыз. Ал біз жаңалықтарымызда спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Қазір